Армысыз көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда мен Қайрат Советбекұлы және әріптесім Бұлбұл Қалдырғызы. Қазір көретіндеріңіз. Еліміздің екі өңірінен тастанды сәбилер табылды. Біреуі құбырдан, енді бірі қоқыс жәшігінен анықталған. Балалардың жағдайы қалай? Алматы тас жолында тағы да жантүршігерлік жол апаты орын алды. Әлі толық қолданысқа берілмеген тас жолдан неге ереже сақталмай келеді? Бұған кім жауапты? Толығырақ мен Әлібек Шынтемір анықтап келдім. Жыл басынан бері 5000-нан астам қолданушы интернетке шағым түсірген. Ауылдарды айтпағанда мегаполистердегі ахуалдың нашарлығы үкімет отырысында талқыланды. Оралда қоқыс жәшігінен жаңа туған сәби табылды. Алғашында мысықтың даусымен шатастырған қала тұрғыны шақалақты бірінші болып көрген. Бәзбіреулер ұл баланы пакетке орап тастап кеткен. Оқиға орнына жедел жеткен Батыс Қазақстан облысының полициясы нәрестені қалалық көпсалалы ауруханаға шұғыл жеткізіпті. Аталған факт бойынша тергеп тексеру жүргізіп жатыр. Аталған факты бойынша қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 119 бабының 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Павлодарда кәріз құбырынан шала туған нәрестенің денесі табылды. Облыстық полиция департаментінің ақпарына сай жаңа туған баланың мәйіті осыдан 5 күн бұрын Бакинская көшесіндегі тұрғын үй жертөлесіндегі кәріз құбырын тазалау кезінде анықталған. Қазір қылмыстық кодекстің тиісті бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Сот медициналық сараптама тағайындалған. Өлімге әкелген апат. Алматы Өскемен тас жолында шетелдік көлік аударылып, екі адам тіл тартпай кетті. Тағы төртеуі жарақат алып, ауруханаға жеткізілген. Зардап шеккендердің үшеуі кәмелетке толмаған балалар. Жантүршігерлік оқиға Көксу ауданы аумағында тіркелді. Субару тізгіндеген азамат рөлге ие бола алмай қалып, салдарынан автокөлік аударылған. Оқиға орнында қазір Жетісу облыстық полиция департаментінің қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Өкінішке орай, жол көлік оқиғасы салдарынан екі адам қаза тауып, төрт адам әртүрлі жарақатпен ауруханаға жеткізілді. Құрметті жүргізушілер, сіздерден сұрайтынымыз, жол жүру барысында жылдамдықтарыңызды асырмай, жол жүру ережелерін қатаң сақтап, мұқият болуларыңызды сұраймыз. Жетісу облысында мектеп оқушысы мінген көлік 4 жасар баланы қағып мерт қылды. Сарқан ауданының полициясы аталған факті бойынша тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Шетелдік машинаны 15 жастағы жасөспірім тізгіндеген екен. Ал көліктің астына түскен бүлдіршін аудандық ауруханаға жеткізілген бойда көз жұмыпты. Қазір қажетті сараптамалар тағайындалған, сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Көлік арнайы тұраққа қойылды. Сонымен жыл басынан бері бір ғана Алматы облысында 231 көлік апатынан 45 адам қаза тапқан. Полицейлердің мәліметінше жүргізушілердің өздері жол ережесін өрескел бұзады. Тіпті пайдалануға берілмеген бакаттың өзі біраз адамның өмірін жалмап үлгерді. Ал күні кеше желіге жүктелген үлкен айналма Алматы тас жолындағы жантүршігерлік жол апатында да тізгінші жылдамдықты асырып қарсы бағытқа өтіп кеткен. Әріптесім Әлібек Шынтемірдің бейне материалы. Баласын іздеп боздаған ананың жандаусы жол апатына ұшырап, тасталқан шыққан көліктердің арасынан анық естіледі. Ал тас жолдағы талаптың орындалмауы 4 бірдей адамның тағдырын төсекке таңды. Екі адам табытпен қайтты. Желге жүктелген жантүршігерлік жол апаты міне дәл осы жерде орын алған. Жоғары жылдамдықпен келген көліктер қарама-қарсы бағытқа шығып барып соқтығысқан екен. Ал қазір оқиға орнында марқұмның жеке заттары мен автокөліктің бөлшектері де жатыр. Әлі тазалап үлгермепті. 22.04.2023 жылы Жәпек Батыр ауылы мен Комсомол ауылының жолында көлік апаты болды. Мазда автокөлігін жүргізуші қарсы бағытқа шығып кетіп, Митсубиси Монтеро көлігімен соқтығысқан. Сол себепті екі адам орнында қаза тауып, төрт адам ауруханаға жеткізілген. Оның ішінде бір адам жансақтау бөлімінде. Ережені ескермейтіндер елеусіз қалмас үшін жол сақшыларымен бірге әлі ашылмаған автожолға біз де тексеріске шықтық. Алты жолақты тас жолдың қарсы бағытымен жүйткіп жүрген көліктерден көз сүрінеді. Кейбірін қуып барып тоқтатуға тура келді. Енді бірі жүруге рұқсатымыз бар деп байбалам салды. Таныстарына хабарласып шешпек болды.
жиберди аны жактан. Ким жиберди? Мине сизди түшүрүп отур. Ким жиберди? Жибермей көрөйт мына жерде. Жок, ким жиберди сизди? Айтыңыз. Ар жакта пикап. Сөз ким сиздерди жиберип атыр? Жолдагы адамдар эмне үчүн жибереди? Жабып коймайм аныкты бетонду. Ондо сол жака барайык, разбираться дик. Үлкен Алматы айналма тас жолунун коопсуздук кызметі жол курулушуна байланыштуу осы маңда туратын тургундарга арнайы аныктама бергендерин айтат. Сондуктан шаруашылыгы бар немесе маңайындагы ауылдарда туратын азаматтарда уруксат бар экен. Бизде уруксат бар го айткен, бизде фазенда бар нажиде. Биз тамак ташыйбыз. Кимага? Түсүнүп жүрүп атырсыз, эскерте салайын. Иә. Пропускум бар мен ошо жерде. Көрсөтүп пропускум. Мына көлүк менен бирге. Мына көлүк сиз менен бирге? Иә. Матрас жумушчулар жактан атты. 66 шақырым болатын күре жолдың қауіпті аймақтары әлі көп. Бір қарағанда тегіс болып көрінгенімен 10-15 метр тереңдікте қазылған шұңқырлар бар. Ал трассаға шыққан бір күніміз осақ еді. Көлік апаты тіпті көз алдымызда болды. Мен мына жақтан келеатқам, мына ауылдан шықтым да келеаттым. Түзу келеатсам, мына жақтан да біраз бұрылыс жасады. Келіп тоқтай алмай қалдым. Мына көлікке соғылдыңыз, иә? Иә, мына көлік. Жылдамдығыңыз қандай болды? Мына көлік келіп соқ. Әлі қолданысқа берілмеген үлкен Алматы тас жолында тағы да жол көлік оқиғасы орын алып отыр. Мұнда жол ережесін сақтамаған екі көлік қарама-қарсы бағытқа шығып кетіп, жол жиегіндегі автобусқа соғылған. Қазір оқиға орнында патрульдік полиция хаттама толтырып жатыр. Жол апатына ұшырағандар тек жеңіл дене жарақатын алған. Сөздерінше әлі қолданысқа берілмеген жол торабын тәртіпке келтіру қиын. Әркім өз білгенінше жүреді. Сондықтан жол полициясын патрульге қою керек деп санайды. Ағымдағы жылдың басынан облыстық автожолдарында 231 жол көлік оқиғасы орын алды. Онда 45 адам қаза тауып, 295 адам түрлі дене жарақатын алды. Қазіргі кезде Бакат автожолы іске қосылмағандықтан патрульдік полиция инспекторларымен бағыт қарастырылмаған. Ал құрылысқа жауаптылар бұл жолдың ашылу жұмыстарына дайындық жүргізіліп жатқанын айтты. Алайда жергілікті әкімдік өкілдерінің өтінішімен ауылдар арасын байланыстыратын жолдарды уақытша ашуға мәжбүр болдық деп отыр. Бірақ ондағы жылдамдық сағатына 40 шақырымнан аспауы керек. Әлібек Шынтемір, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы. Газпром компаниясының газы Қазақстан үшін арзан бағада сатылмайды. Бұл туралы энергетика министрі Алмас Адам Сәтқалиев айтты. Бұған дейін Ресей біздің елге газды арзан бағада үлестіреді деген хабар тараған еді. Талайда аталған компания бұл ақпаратты жоққа шығарды. Жағдайға қатысты түсініктеме берген министр бағаны біз емес, Ресей үкіметі белгілейтінін еске салды. Көгілдір отын құны Қазақстан және Беларусь республикасымен достық қарым-қатынасқа негізделе отырып, әділ белгіленетініне сенімдіміз, деді ол. Цена на любой экспортный продукт. Кез келген экспорттық өнімнің бағасы, өзіндік құны мемлекеттер аумағы арқылы тасымал және белгілі бір өнімді өндірушілер негізгі өзіндік құнға салатын кірістен тұрады. Түсінеміз, газ бағасын қоятын Газпром корпорациясы мен Ресей үкіметі. Баға белгілеу Ресей және Беларусьпен достық қарым-қатынас негізінде әділ болатынына сенімдіміз. Біздің елдер арасындағы стратегиялық әріптестік факторларда шот, оның ішінде саны мен экономикалық параметрлерде ескеріледі. Елімізде жыл басынан бері интернеттің жылдамдығы мен сапасына қатысты 5000-нан астам шағым тіркелген. Тұрғындар сынының көбі үлкен мегаполис Астана, Алматы қалаларында екен. Шалғайдағы елді мекендер бұлай тұрсын, алып шаһарлардың өзінде жылдам желіге қосылу қиындаған. Өзекті болып тұрған бұл мәселе бүгін үкімет отырысында талқыланды. Алихан Смайлов қолжетімді интернет ұлттық жобасы іске қосылғанымен жұмысы тұралап қалғанын айтты. Біздегі байланыс операторлары сапаны жақсартуға күш салудың орнына анықталған заң бұзушылықтар үшін айыппұл төлеп құтылады, деді. Үкімет басшысы мұндай жағдайды түбегейлі өзгерту керектігін жеткізді. Өкінішке орай, бұл салада жүйелі жұмыстарды көре алмай отырмыз. Биылғы жылдың басынан бері үкіметке байланыс және ақпараттандыру мәселелері бойынша азаматтардан 5000-ға жуық өтінішпен шағым келіп түсті. Олардың басым бөлігі интернеттің жылдамдығы мен сапасына қатысты. Сонымен қатар елді мекендерде, тіпті ірі қалалардың өзінде мобильді интернет жоқ немесе сапасы нашар. Мұндай шағымдар әсіресе Алматы мен Астанада көп. Мобильді интернетке қызмет көрсету байланыс операторларының міндеттемелеріне неге кірмейтіні мүлдем түсініксіз. Қазақстан әскерилері биыл екі халықаралық әскери жиынға қатысады. Беларусь аумағында өтетін оқу жаттығуға қарулы күштердің жеке құрамынан 80-ге жуық адам тартылады.
Одан бөлек Кыргыз Республикасында мызгымас бауырластык оқу-жаттығуына да жеке құрамның 130 маманы 30-ға дейін әскери техника жұмылдырылады екен. Қалған жиындарда Қазақстан жерінде өткізу жоспарланған. Қорғаныс министрлігінің өкілдері мұндай іс-шаралар сарбаздардың біліктілігін арттырып, тәжірибе жинақтауына мүмкіндік береді дейді. Сонымен қатар қарулы күштер құрамында қаладағы іс-қимылға бейімделген бөлімшелер құрылатыны белгілі болды. Целью отработки вопроса межведомственного взаимодействия. Урбанизацияланған жерлердегі іс-қимылға бейімделген бөлімшелерді құру жоспарланған. Десанттық шабуылдау әскерлерінің жауынгерлік мүмкіншілігін арттыру шаралары пысықталып жатыр. Жүзеге асырылған іс-шаралар тез және батыл іс-қимылдарда десанттардың әмбебап құрал ретіндегі рөлін арттыруға мүмкіндік берді. Осы перспективалық бағытты дамыту мақсатында біздер бас штабта ұшқышсыз авиация кешенін дамыту департаментін құрдық. Алматыда Есентай өзенінің арнасын механикалық тазарту жұмыстары жүріп жатыр. Соңғы рет мұндай тазалық шарасы шамамен 10 жыл бұрын жүргізілген екен. Арнаны аршу кезінде мамандар 1,5 метрге дейін лай мен қоқыс жиналып қалғанын анықтады. Тазалау жұмыстарына арнайы ауыр техника тартылған. Айта кетейік, өзен маңында 2 шағын жүк тиегіш, экскаватор және ауыр техника жұмыс істеп жатыр. Хотела вкратце рассказать ситуацию. Мәселе жайлы қысқаша айтып өтсем, Әл-Фараби даңғылы мен Шевченко көшесіне дейінгі аумақ бұрын қастелден қорғау мекемесінің қарамағында еді. Жыл басынан бері Алматы қаласы экология және қоршаған орта басқармасының балансына өтті. Қазір ауыр техникалардың көмегімен тазалық жұмыстарын біздің мекеме жасап жатыр. Әзірге айтар ақпар осындай, келесі шығарылым 19:00-де. Арнадан алыстамаңыздар.